Қазақстандағы ірі мұнай өңдеу зауыттарының бірі жөндеуге жабылды. Бір қарағанда бұл қалыпты жағдай. Алайда саланы дағдарыс шайлап алпауыттардың кірісі күннен күнге төмендеп жатқан шақта қаржыны үнемдеуге көңіл бөлу керек. Сапаға да мән берген жөн. Мамандар аз уақытта зауытты іске қосыла ма? Және бұл жобаның Қазақстан үшін пайдасы қандай деген сұрақтарға хабар барысында жауап беруге тырысамыз. Біз алғашқы өнімді қыздыру пешінің ішінде тұрмыз. Көзіңізге елестетіп көріңізші. Қазақстан мұнайы осы жерден өтеді. Ғабит Құрқымов зауытты жөндеуден өткізетін компанияның бас директоры болып табылады. Бүгінде Қазақстан мұнай өңдеу зауытында жұмыс қызған. Уақыт аз қалды. Көлемді қызмет көрсетуге 40 күн берілген еді. Былайша айтқанда 1 ай. Өйткені зауытты тоқтатқанның өзінде оны суыту үшін уақыт керек. Первый раз за историю, получается, мы меняем. Тарихта мұндай болған емес. Алғаш рет 3 пешті бірдей ауыстыруға бел будық. Пештің ішіне 700 метр құбыр тартылған. Мұнаймен қоса оны 750 градусқа дейін қыздыру керек. Негізі құбыр ауыстыру оңай жүзеге асырылатын процесс, алайда зауыт жағдайында бұл күрделі операцияға айналғалы тұр. Пештің ауыз арқылы ескі құбырларды сыртқа шығару керек. Кейін жаңасын қайта ішке ендіріп, орнату қажет. Зауыттағылар өзара қалжыңдасып, хирургтен кем түспейміз дейді. Ақ түсті киімдері бұған дәлел. Алып қондырғылар мобильді операциялық бөлмені еске салады. Алқымның көмегімен мұнай қалдықтары тазаланады. Құбырдың іші мен сырты ажарланып, әрлене түседі. Бір айдың ішінде 258 жылу алмастырғыш қондырғыларын ретке келтіру керек. Уақытты үнемдеуге тырысқан жұмыскерлер техниканы да алдап соқты. Олар өзіндік ноу-хауды қолданған. Мына жылу алмастырғышты жөндеуде абай болған жөн. Деформацияға жол бермес үшін камераны бекітіп, жан-жақтан тығыздап қойдық. Мынау міне қақпақты қысып ұстап тұратын екі қатарлы бұрандалар. Күрделі жөндеу жүргізу кез келгеннің қолынан келмейді. Жоспар ауқымды, әсіресе талап жоғары. Мысалы, жұмсақ гидрокрекинг қондырғысы бұл жердегі біреге және жалғыз жабдықтардың бірі. Механизм күрделі болған себепті асқан жауапкершілік қажет. Мысалы, кәдімгі қондырғыны демонтаждау ісіне 2 күн қажет болса, бұл жолы мамандар 2 апта уақыттарын жұмсаған. Зауыттағы 4 күрделі нүкте анықталды. Біріншісі, үлкен 3 компрессорге күрделі ревизия жүргізу. Оның қай жерін ауыстыру керектігі кейін анықталады. Және пеш пен бағаналарда көп уақыт алады. Бұл жерде адам саны маңызды емес. Мәселен, белгіленген уақыттан бұрын аяқтаймыз деп қанша адам жалдасақ та, бұл жоспарымыздан түк шықпайтын анық. Сондықтан барлық іс-қимылымызды алдын ала жоспарлап алған жөн. Процесті жоспарлау күрделі жөндеуге кіріспей тұрып 2 жыл бұрын басталған. Үйдің ішіне жөндеу жүргізу бір отбасы мүшелеріне ауыр жүк болып тиетінін білесіздер. Ал 40 метр биіктіктегі құбырларды ауыстыру қаншалықты күрделі екені айтпаса да түсінікті. Роминсерв сервистік компаниясы зауыттағы жөндеу жұмыстарын бір сәтке де тоқтатқан емес. Соңғы рет кәсіпорын 5 жыл бұрын күрделі жөндеуден өткен еді. Жаңғыртудан кейінгі нәтижелерді айтарлықтай. Зауыт 2 жылдың ішінде шикізат өңдеу көрсеткішін 5 миллион тоннаға жеткізе алған. Мамандар бұл жолы асығыстық танытар емес. Бір ай уақыт берілгенімен жөндеу жұмыстары сапалы жүргізілу керек. Сол себепті компаниядағылар іске кіріспес бұрын жан-жақты жоспарлау жүргізеді. Мысалы, 2013 жылы жоспар әзірленді. Ал биыл Роминсерв іске білек сыбана кірісті. Бәрі аталған жобаның мақсатынан басталады. Алдымен атқарылар жұмысты анықтап, оны аяқтау мерзімін белгілеу керек. Мерзімінде құрал жабдықтарды жеткізіп беруге қатысты келісім шарт жасалады. Осылай бара-бара жұмыс барысында субмердігерді таңдауға көшеміз. Мұнай өңдеу зауытын күрделі жөндеуден өткізу ісіне 152 негізгі мердігер ұйым мен 4000-нан астам адам тартылған. Оларды таңдауда алдымен материалды техникалық базасы, қауіпсіздік ережелерін ұстануы мен тәжірибесі ескеріледі. Бір қарағанда құбырдың ішін жуу көп уақыт алмайтын оңай іс көрінеді, бірақ ішіндегі шикізатты су қысымымен айдап, қаншалықты тазартып шығарса зауыт бірталай энергия үнемдейді екен. Осы құбырлар арқылы мұнай бір қондырғыдан екінші қондырғыға жеткізіледі. Уникальность этого капремонта, она связана с тем... Бұл жолғы күрделі жөндеудің өзіндік ерекшеліктері бар.
2015 жылы зауыт бірнеше технологиялық қондырғылар алған еді. Сәйкесінше жұмыс көлемі де артып отыр. Егер біз мерзімінен ауытқып уақытты жоғалтып алатын болсақ, зауытта 450 мың тонна өнім өндірілмей қалады екен. 450 мың тонна дегеніміз айтарлықтай көп сома. Қазақстанның 4-ші мұнай химия зауыты Петромедия бүгінде Шығыс Еуропадағы ірі зауыттардың бірі. 1979 жылы құрылған. Ал 2007 жылы Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының иелігіне өтіп қазақстандық актив атанды. Кәсіпорынға ерік етуші жаңа басшылық ауқымды жоспармен көзге түсті. Алдымен сапа мен өңдеу тереңдігін арттыру. Бір сөзбен айтқанда Қазақстан мұнайынан жасалатын жанар жағармайды Еуропа тұтынушысының көңілінен шығатын сапаға жеткізу. Все нефтеперерабочики ушли в глубокий минус. Мұнай өңдеушілер минусқа кетті. Бұның Қазмұнайгазбен ешқандай байланысы жоқ. Алдымен күрделі жағдайдағы нарықты игеру үшін зауытты модернизациялау керек еді. Сонда ғана көрсеткішті еселеп арттыруға болады. Кәсіпорынның күрделі жөндеуге жабылғаны сондықтан. Зауыт өнімдерінің сапасын арттыруға Ромин Серф мамандары білек сыбана кірісіп кетті. Бұл да Қазмұнайгаздың еншілес кәсіпорны. Басқаша айтқанда KMG International тобына кіретін компанияларды жөндеу шеберханасы. Бүгінгі күнге дейін миллиард ақш долларынан асатын мыңдаған жобаны жүзеге асырған. Біз аты әлемге әйгілі Лукойл секілді компаниялардың модернизациясын жүргіздік. Біз техникалық қолдау көрсетумен айналысамыз. Бұл жолы каталикалық крекинг қондырғысын күрделі жөндеуден өткізген едік. Роминсерф инженерлері ТЭЦ жанар жағармай құю бекеттерін жаңғыртып, қолданыстағы резервуарлардың сыйымдылығын арттыра алады. Мұнай терминалдары мен порттарында да жұмыс істейді. KMG International жылдар бойы жинақтаған тәжірибені тиісті мақсатта қолданып келеді. 2015 жылғы жөндеу қай жағынан да күрделі. Қазақстанның 3-1 зауытында бір уақытта басталды. Тіпті кейбір кәсіпорындар биыл алғаш рет жөндеуге жабылған. Алдымен бағаналарды ретке келтіру және ескі компрессорлардың тек корпусын қалдырып, барлық қосалқы бөлшектерді жаңарту керек. Бастысы тәжірибелі қазақстандық компания отандық кәсіпорындарды жөндеуден өткізуге атсалысып келеді. Біз Қазақстан бойынша бірнеше жобаны қолға алдық. Мысалы, Павлодар мұнай химия зауытын модернизациялауға атсалысудамыз. Атыраудағы кәсіпорынның қондырғыларына техникалық қызмет көрсетіп жатсақ, Шымкентте жобалық басқару саласында кеңес беріп береміз. Медиа Марина терминалы Қазақстан компаниясының меншігіне қарайды. Мұндағылар Қаратеңіз жағалауынан 17 шақырым жерде бой қоймасының құрылысына 3,5 миллион доллар жұмсаған. Судың ортасындағы осындай теңіз терминалдары жағалаудың батыс бөлігінде жоқтың қасы. Ал Қазақстан мұнайын зауытқа жеткізу үшін бір талай тер төгуге тура келеді. Кен орнынан енді шыққан шикізат құбыр арқылы Новороссийск қаласына жеткізіледі. Сол жерден танкерге тиеліп Қара теңіз арқылы осы терминалға тасымалданып, құйылып алынған соң бірден мұнай өңдеу зауытына жіберіледі. Осылайша біз Қазмұнайгазға бір кемеден 500 мың доллар үнемдейтін мүмкіндігі ұсынып отырмыз. Бізге жеткізілген мұнай бірден зауытқа жіберіледі. Жобаға сай аталған терминал 34 миллион тонна қабылдауға қауқарлы. Келер жылы қойма толық қуатына көшіріледі. Биыл теңіздегі терминалға да жөндеу жұмыстары жүргізілген. Оның сапасына әсіресе мән берген жөн. KMG International жағдайды бақылауға алып, бір тамшы мұнайдың суға кетпеуін қатаң қадағалайды. Бір ай бойы Роминсерв жұмысшылары Румынияның Констанциясында болады. Жөндеу жұмыстарын жүргізетін өздері. Ол үшін тәжірибелерді жеткілікті. Тек жоғары технологиялық қондырғыларды әзірлеушілерді ғана сырттан тартады. Олар Қазақстандағы әріптестерімен де тәжірибе бөлісуге дайын екендіктерін айтады. Ал елдегі мұнай өңдеу зауыттары жыл сайын жөндеуге жабылып тұратын ескеру керек. Бұл Қазақстан жүргізушілері ғана емес, ел үшін де айтарлықтай ауыр соққа. Сондықтан Қазмұнайгаз International компаниясындағылар Қазақстан жеріне еуропалық тәжірибені әкелуге әзір. Оған Павлодар, Шымкент және Атырау зауыттарында жүргізілген жөндеу дәлел бола алады. Мұнда да Роминсерв инженерлері жұмылған.